Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілхан. Ақтөбеде бензин тасымалдаушы жүк көлігінің жарылуынан зардап шеккен екі азамат ауруханада көз жұмды. Бұған дейін хабарлағанымыздай, шаһардағы өндірістік базарлардың бірінде жүк көлігін жанармаймен толтыру кезінде жарылыс болып, 3 адам жалын құшағында қалған еді. 55 жастағы әйел мен 38 жастағы ер азаматтың денесінің 80%-ын күйік шалған. Қазір көлік жүргізушісі тиісті ем қабылдап жатыр. Әзірге жарылыс себебі белгісіз. Оқиғаның анық-қанығын анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Осы Ақтөбеде полициядан қашпақ болған көлік жүргізушісі жөндеу жүріп жатқан жолдың шұңқырына түсіп кетті. Ол қатты жылдамдықпен келіп, қазылған жерге қойылған қоршауды бұзып өтпек болыпты. Оқиға қаланың қақ ортасындағы Қобыланды Батыр атындағы стадион жанында орын алды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Алдын ала болжам бойынша көлік жүргізушісі мас күйінде рөлге отырған. Павлодар қаласының іргесіндегі жаңа ауыл елді мекенде қайғылы жағдай орын алды. Футбол алаңында ойнап жүрген 12 және 14 жастағы балалар тоққа түсіп, сол жерде ажал құшты. Жас өспірімнің біреуі спорт нысанының темір қоршауына шыққанда қолы электр желілеріне тиген. Соның салдарынан жанында торды ұстап тұрған екінші баланы да тоғырды. Тұрғындардың айтуынша, оқушылар тоқ желілерін ұстауға бәстіккен көрінеді. Энергия тасымалдаушы компания өкілдері мәліметінше, бұл желі арқылы ойын алаңы жарықтандырылған. Қазір жергілікті ішкі істер органдарының өкілдері қылмыстық кодекстің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастапты. Время доезда скорой помощи составил 8 минут. Облыстық жедел жәрдем станциясының мамандары оқиға орнына 8 минуттың ішінде жетті. Ойын алаңының жанынан 2004 және 2006 жылғы балалардың мүрделері табылды. Олар тоққа түскен. Өкінішке қарай биологиялық өлім тіркелді. Өзге ақпарат. Түркістан шаһары қайта түлеп, тарихи тұғырына қонды. Облыс орталығы болғандықтан қалада құрылыс қарқын алып, зәулім үйлер бой көтермек. Шаһардағы жаңадан құрылған отырар ықшам ауданда 100 гектар жер бөлініп, құрылыс жұмыстары басталды. Қазір осы өңірдегі тілшіміз Жандос Шымабек бізбен тікелей байланысқа шығып, нақты ақпармен бөліспек. Жандос, қайырлы күн. Қазір отырар ықшам ауданда құрылыс қалай жүріп жатыр? Қанша үйдің іргетасы қаланды? Рахмет Дастан, армыздар, ардақты ағайын. Киелі шаһардағы отырар мөлтек ауданында құрылыс жұмыстары басталып кетті. Қазір осындағы арнайы бөлінген 7 гектар жерде 660 пәтерлі 11 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынып жатқан бұл үйлердің барлығының жалпы жобалық сметалық құны 4 миллиард 102 миллион теңге. Жаңа баспаналардың барлығы 5 қабатты болады. Олар алдымен әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға, ата-ана қамқорлығынсыз қалған жетім балалар мен апатты үй тұрғындарына және бюджеттік сала қызметкерлері мен әскерилерге, сонымен қатар қалада үй кезегінде тұрған азаматтарға беріледі. Жандос, Түркістан қаласында тұрғын үй кезегінде қанша адам тұр, соны біле алдыңыз ба? Жалпы нақты ақпараттарға сүйенсек, Түркістан қаласында тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтардың жалпы саны 8 мыңнан асады. Сонымен қатар, осы отырар мөлтек ауданда жеке инвесторлардың қаражатына 360 пәтерлі 6 кредиттік үйлердің де құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар, дәл осы ауданда тағы да 540 пәтерлі 9 үйдің құрылысы бой көтеретін болады. Қазір оған арнайы жер бөлініп, инфрақұрылым тарту жұмыстары жүргізілуде. Тұрғын үй құрылысына сатып алу басқармасы конкурс жариялап қойған. Бұл баспаналар бұлар да 5 қабаттыдан аспайтын болады. Аталған тұрғын үйлердің барлығы келесі жылдың соңында толық аяқталып, ел игілігіне беріледі деп күтілуде. Сол кезде 1560 отбасы баспаналы болады. Қазір менің қасымда Түркістан облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Тоқтар Сүбәлиев мырза тұр. Жалпы болашақта Түркістанда қанша үй салынады, жалпы қала қалай дамиды, осы туралы айтып берсеңіз. Қазіргі уақытта осы елбасының жарлығына сәйкес Түркістан қаласының бас жоспарын даму тұжырымдамасы бекітілу үстінде. Қазіргі уақытта біз құрылыс басқармасы осы тұрғын үй құрылысын дамыту бойынша алғашқы кезең бұл 25-ші жылға дейінгі 6 жылдың көлемінде біздің жоспар бойынша 1.400.000 шаршы метр тұрғын үй құрылысын пайдалануға тапсыру жоспарлап отырмыз. Бұл жерде мемлекеттік бюджет тарапынан және де кредиттік тұрғын үйлер жеке инвесторлардың қаражаты есебінен соғылатын бәрі ескерілген. Енді мемлекеттік бюджет есебінен бұл тек арендалық тұрғын үйлердің құрылысы, сатып алу құқығынсыз. Қалған бәріне тиісті мемлекет тарапынан тиісті инфрақұрылымдарды біз сол тұрғын үй алаңдарына жеткізіп, соны жаңағы инвесторлар арқылы осы тұрғын үйлер құрылысын барынша қамтып, соны іске асыру жоспарлап отырмыз. Ол дегеніміз кемінде 21.300-дей азамат, отбасы десек те болады, тұрғын үй пәтермен қамтылады деп сондай күтілуде. Осы негізгі бұл тұрғын үйлердің құрылысы көбінен осы мынау қазіргі уақытта бас жоспардың несіне даму тұжырымдамасына сәйкес осы әкімшілік іскерлік орталық жаңа әкімшілік іскерлік орталықтың құрылысы жоспарланған. Сол әкімшілік іскерлік жаңа ненің айналасында іске асырылады және де осы мынау солтүстік шығыс бағытында және де осы өзінің сөздерде көрсетілген тұрғын үйге арналған алқаптарда іске асырылатын болады. Салихалы, әңгімеңізге рахмет. Жалпы расында да Түркістан қаласының бас жоспары бекітілгеннен кейін бұнда құрылыс қызатын болады. Тоқтар мырза айтып өткендей, қала облыс әкімдігінің іскерлік орталығы, басқармалардың ғимараттары бой түзейді. Және сонымен қатар түрлі мәдени орталықтар, музейлер, кітапханалар осында салынатын болады. Сонымен қатар заманауи спорт кешендерімен 5 жұлдызды қонақ үйлер рухани шаһардың ажарын аша түсетін болады. Дастан, мендегі бар ақпар осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Шымабек. Өзге ақпарат. Жетісулық жастар Астана қаласының 20 жылдығына орай 20 мың метр биіктікті бағындырды. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында өткен бұл шараны Алматы облысының ішкі саясат басқармасы мен өңірлік коммуникациялар қызметі және Жетісу географиялық қауымдастығы ұйымдастырды. Тауға өрмелеу өте қауіпті спорт түрі болғандықтан қатысуға ниет білдірген азаматтарды дайындауға еліміздің еңбек сіңірген альпинистері атсалысты. Арнайы құрылған топ мүшелері Текелі, Лабасы, Хантәңірі, Фурманов, Панорама, Башута, турист шыңдарына шықты. Жастарға бағынбағаны шыңа шашақты найзадай көкке шаншылған хан тәңірі ғана. Көбі 4.5 метр биіктіктен кейін кері қайтуға мәжбүр болды. Бұл шара алдағы жылы да жалғаса, туған тауға шыққысы келген еліміздің әрбір азаматы қатыса алады. Өткен аптада соңғы шыңды бағындырған болатынбыз. Турист шыңы 3954 метрді құрайды. Бұл шыңдардың ішіндегі ең қиыны осы хан тәңірі болды. Маған өзіме есте қаларлықтай әсер қалдырды. Келесі жылы осындай тағы да үлкен шара ұйымдастырсақ деген жоспарымыз бар. Ақмола облысының Бурабай ауданында жастар отанғатты жыл сайынғы саяси лагер өз жұмысын бастады. Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты мұрындық болған іс-шара биыл 10-ші рет ұйымдастырылып отыр. Осы жылы лагерге еліміздің әр аймағынан 170 қатысушы жиналды. Дамир Берікұлының толығырақ айтсын. Лагер биыл Борабай-Боройында өткізіліп отыр. Шараның салтанатты ашылу рәсіміне Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мөлін Ашымбаев арнайы келіп қатысты. Оның айтуынша партия бастамаларының барлығы жастарға бағытталған. Сондықтан осы мүмкіндіктерді толық пайдаланып қана қоймай, бағдарламаларды жүзеге асыруға жастар атсалысулары тиіс. Бұл тұста әсіресе Жас Отан жастар қанатына жүктелер міндет зор. Жас Отан жастар қанаты Қазақстандағы басқа да жастар ұйымын біріктіретін күш болу керек. Олардың бірінде барлығын біргіп бір жобалар жүзеге асыруына ұйытқы болу керек. Жас Отан алдында тұрған кем мақсаттың бірі ауылдағы жастармен көбірек жұмыс істеуіміз керек. Ауылдағы жастардың дамуына, бәсеке қабілеттілігін арттыруға көбірек көңіл бөлуіміз керек. Біздің енді партиялық жобалардың көбі осы жастарға арналған және ауылдағы жастарға арналған және айттық. Жас отандықтарды құрғыл емес, 164 мыңнан астам мүшесі бар іргелі ұйым енді 10 шақты республикалық қоғамдық бірлестікпен бірге отырып, бір қатар іс-шаралар атқармақ. Себебі лагердің алғашқы күні ұлттық патриоттық актіге қол қойылды. Қасиетті домбыра атты жобаны біз жасылан, жасөспірімдер және балалар ұйымдарымен жасаймыз. Ал біздің шығармашыл, спортшыл және де бизнестегі жастар арқылы біз өзіміздің бизнес-ментор жобамызды қазіргі таңда модернизация жасап жатқан кітапханаларда өткізу сияқты қолға алынған. Бір аптаға созылатын лагер барысында жастар саяси менеджментті меңгеріп, түрлі танымал тұлғалардан сабақ алады, өзара тәжірибе алмасып, Бурабайдың тарихи орындарын да аралайды. Лагерде айтылған тағы бір жаңалық қыркүйек айының соңынан бастап, елімізде English for жастар атты Нұр Отан партиясының жаңа бағдарламасы қолға алынды. Бұл ауыл аймақтағы жастарды ағылшын тіліне тегін оқытуды көздейді. Ал бұл бағдарламаға 500-ден астам ағылшын тілін жетік меңгерген жастарды тарту жоспарланып отыр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабар 24. Енді шетел жаңалықтарына ойсақ, ертең Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея басшыларының екі жақты келіссөзі басталады. Солтүстік Корея астанасы Пхеньянда өтетін басқосу екі күнге созылады. Талқыланатын басты тақырып Корея түбегін ядролық қарудан азат ету мәселесі. Бұл туралы Оңтүстік Корея президенті әкімшілігінің өкілі Им Чон Сок мәлімдеді. Кездесуге Samsung Electronics, LG Group секілді компаниялардың басшылары да қатысады. Еске салайық, бауырлас ел басшыларының алғашқы кездесуі сәуірдің 27 күні Пханмунжом шекара бекетінде өткен болатын. Президент Мун Чжэ Ин әуежайға шамамен таңғы сағат 10-дарда барады. Бұдан кейін ресми салтанатты шара өтіп, алғашқы келіссөздер жүргізіледі. Кездесуде Корея түбегін ядролық қарудан азат ету мәселелері қаралады. Мақсат Солтүстік Кореяның өңірді жойқын қарудан азат ету әрекетіне қолдау білдіріп, ақштың да тиісті шараларды қолға алуына ықпалдасу. Эфиопия мен Эритрея 20 жылғы даудан соң бейбіт келісімге қол қойды. Ресми жиын Сауд Арабиясының Джидда қаласында өтті. Салтанатты кездесуге мемлекет басшыларынан бөлек Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш қатысты. Оның айтуынша, бұл екі африкандық ел үшін қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ететін тарихи құжат болмақ. Мұндай тарихи оқиғаның куәгері болғаныма қуаныштымын. Эритрея президенті мен Эфиопия премьер-министрінің бейбіт құжатқа қол қоюы шынымен көптен күткен оқиға. Бірнеше 10 жылдыққа созылған шекара шиеленісіне нүкте қойылды. Айта кетейік, шілде айында Эфиопия мен Эритрея сауда және дипломатиялық қарым-қатынасты реттейтін декларацияға қол қойған еді. Ал бір апта бұрын екі ел 20 жылдан бері алғаш рет шекараларын ашты. Еске салсақ, Эфиопия мен Эритрея арасындағы қарулы қақтығыстар соңғы рет 1998 жылы орын алды. Салдарынан 10 мыңнан аса адам қаза тапқан болатын. Ал Будапештте премьер-министр Виктор Орбанның саясатына қарсы 4000-ға жуық халық ереуілге шықты. Еске салсақ, жуырда Еуропарламент депутаты Джудит Саргентени Венгрияның Еуроодақтың демократиялық принциптерінен шығу қаупі бар екен айтқан еді. Осы ретте Еуропарламент қарар қабылдаған. Құжатқа сәйкес Венгрияны дауыс беру құқығынан айырды. Сондай-ақ сөз еркіндігі, мигранттар құқығының бұзылуы мен сот тәуелсіздігінің жағдайы нашарланғаны туралы сөз қозғалды. Біз Еуропа одағының тұрғынымыз, Еуропа құрамында қалғымыз келеді. Біз ғана Виктор Орбанды өз қызметінен тайдыра аламыз. Бұл өте маңызды. Өзім зейнеткер болсам да, балам өз болашағын Венгрияда өткізбек. 4 жылдан астам уақыт әскери қимылдар алаңына айналған Алеппо қаласы азат етілді. Сирияның бұрынғы өнеркәсіптік әрі қаржы орталығы болып саналған шаһар бүгінде қалпына келтіріліп жатыр. Еске салсақ, Алепподағы қақтығыстар 2012 жылы басталып, оппозиция жақтастары басып алған еді. Кейін 2016 жылы Ресей әуе күштерінің көмегімен жағдай ретке келтірілді. Қазір оппозиция тарапы Идлибте бас сауғалауға мәжбүр. Сонымен бүгінде Алепподағы жағдай қандай? Тілші материалына зер салайық. Сирияның ежелгі қаласы Алеппоның бүгінгі сиқы адам шошырлық. Сұрапыл шайқастардың салдарынан шаһардың басым бөлігі жермен жексен болған. Бірақ қала тұрғындарының рухы сынбады. Мәселен, оппозиция жасақтары зауыттарын талқандаған. Сирия өнеркәсіпшілер қауымдастығының төрағасы, парламент депутаты Фарез әл Шехаби халықаралық сотта болысты жеңіп, өнеркәсіптерін қайта қалпына келтірді. Нәтижесінде ісін қайта жандандырып қана қоймай, шаһарда жаңа мектеп салды. Менің тарихтан білетінім, біздің ел әлемдегі ең ежелгі мемлекет. Мен ЮНЕСКО тізіміне енгізілген ежелгі шаһарда дүниеге келдім. Алеппоға 12000 жыл. Бізде өзімізді сонда ежелгі санаймыз. Егер кімде-кім біздің рухымыз сынып, енді аяғымыздан тұра алмаймыз деп ойласа, қателеседі. Біз әрдайым еңсемізді тіктей алғанбыз. Қаланы қалпына келтіру оның мызғымас белгісі. Таудағы қамалды жөндеуден басталды. Мұражай қамалдың директоры қираған тарих пен мәдениетті қайта қалпына келтірудің қаншалықты қиын екенін сөз етті. Қазір біздің шаһар әскери қимылдар біткен уақытпен салыстырғанда бір шама реттеліп қалды. Қарулы қақтығыстардан шаһар өте қатты қираған. Халеб қаланың арабша атауы. Шаһар салынғаннан бері көптеген шапқыншылық пен күйзелісті басынан өткерген, бірақ қайта-қайта қалпына келіп отырған. Соғысқа дейін әл-Мәдина сук мамандықтар, кәсіптер және тауарлардың атаулары бар базарлардың қосындысы болған. Базарда сондай-ақ саудагерлер керуені аялдайтын керемет ескерткіш сәулеті бар сарайлар болған. Алайда сұрапыл шайқастардан соң 14-ші ғасырда салынып, ЮНЕСКО-ның әлемдік мұрасына енгізілген әл-Мәдина сук орталығынан түкте қалған жоқ. Базардың көп бөлігі, оның ішінде орта ғасырлық құндылықтар 2012 жылдың қыркүйегі айында үкімет әскері мен оппозициялық күштердің кескілескен ұрыстарынан тас талқан болып қирап қалды. Алайда Алеппо халқы кезіндегі бейбіт өмірдің қайта қалпына келетініне сенімді. Дағдарыс кезінде өмір өте ауыр болды. Электр энергиясы, ауыз су жоқ. Коммуналдық жүйелер мен қалалық қызметтер бөлінді. Қазір шаһардың шығыс бөлігі азат етілгеннен бері жағдай күн сайын жақсарып келеді. Жарықта таза су барлығы бар. Өмір біртіндеп қалпына келіп жатыр. Соғыс кезінде күндізгі сағат 4-тен кейін үйден шығу мүмкін болмап еді. Қазір адамдар еш алаңсыз көшеде жүре алады. Түнде де қауіпсіз. Жалпы жағдай жақсарып келеді. Мен сириялық босқындарды отанына оралуға шақырамын. Алеппо бұл Сириядағы ең үлкен екінші қала. Сауда өнеркәсіптік орталық болып саналатын шаһарды қалпына келтіру билік үшін басты басымдық. Қала азат етілген соң, оның көшелері үйінділерден толықтай тазартылды. Қалалық қызметтер жұмыстарын бастап дүкендер ашылды. Өмір тоқтамайды. Соғысқа дейін қалай болса, қазірде біртіндеп сол өмір қалпына келіп жатыр. Зауыттар ашылуда. Құдайға шүкір, барлық қиыншылыққа төзіп, жеңіп келеміз. Ал билік шаһарды толықтай қалпына келтіру үшін уақыт, қаржы және тұрғындардың күші керек дейді. Талғатбек Абдулжаев, Ақмарал Баталова, Евгений Махметов, Хабар 24, Алеппо, Сириядан. Скрипальдерге қастандық жасалған Солсбери қаласындағы мейрамханалардың бірінде тағы екі адам уланды. Бұл туралы жергілікті полиция хабар таратты. Ақпарға сәйкес бір ер адам мен әйел зардап шеккен. Олар мейрамханада тамақтанып отырғанда өздерін нашар сезініп жедел жәрдем шақырған. Осыдан кейін полиция келіп айналаны қоршап оқиға орнын тексеруге кіріскен. Әзірге екі адамның неден уланғаны белгісіз. Еске салсақ, наурыздың 4-ті күні осы шаһарда Сергей Скрипаль мен оның қызына қастандық ұйымдастырылып жанжал туған еді. Ресми Лондон бұл ресейлік қызметтің әрекеті деп Руслан Башыров пен Александр Петров есімді екі ресейлік азаматты айыптады. Алайда Мәскеу бұл айыптарды жоққа шығарды. Ал соңғы мәліметтерге қарағанда ағылшын полициясы Скрипаль ісіне қатысты тағы екі адамды іздеп жатыр. Йеменге тырысқақ дерті қайта оралды. Елде бұл аурудан кем дегенде 9 адам көз жұмды, олардың 7-і балалар. Бұл ақпаратты осы елдің денсаулық министрлігі таратты. Өткен айда ғана дәрігерлер шамамен 400 мыңға жоқ тұрғынға екпе салғанмен бұл шара аурудың таралуына кедергі болмаған көрінеді. Мамандар елде жаңа эпидемияның басталу қаупі бар деп дабыл қағуда. Еске салайық, Йеменде 2017 жылдың көктемінде 2300-ден астам адам тырысқақ індетінің құрбаны болды. Оған таза ауыз су тапшылығы мен елдегі азаматтық соғыстың басылмауы себеп болды. Енді біздің ел біразға дейін Сауль Альварес Канелоның күн тәртібіне назар аударатын болды. Геннадий Головкинмен тағы бір мәрте күш сынасуы мүмкін екенін ескеріп. Кеше ғана жекпе-жек өткізген екеуі жақын арада жұдырықтасуы қисынға келмейді. Мексика боксшысының промоутері Оскар Дела Хоя: біз жақын арада жұмыс жоспарымызды пысықтаймыз, Давид Лемемен келісу жүргіземіз. Шамасы желтоқсан айында Нью-Йоркте бәсеке өткізетін шығармыз деді. Оның сөзінше, қос бұлғар қолғап шебері желтоқсанның 15-інде Мэдисон Сквер Гарденде шаршаланға шықпақ. Айтпақшы, Канело Головкин арасындағы кездесу андеркартында Давид Леме ирландиялық спортшы Гэри О Салливанды нокаутпен ұтқан болатын. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі осындай. Біздің арна қосылы болсын.